Ал Ертіс футболшылары жанкерлерін қуанта алмады. Өткен демалыс күндері футболдан премьер-лига командалары арасында ел чемпионатының жалауы желбіреген болатын. 29-шы біріншілікті сырталаңда бастаған Павлодардың Ертісі Қайсарға 0-1 есебімен жол берді. Биылғы біріншіліктің бірінші турын Ертіс 8 наурыз күні Қызылордада жергілікті Қайсарға қарсы өткізген. Өткен жылғы ел кубогының егерлері жанкүйерлерінің демеуіне арқа сүйеп, ойынды өз қолдарын алды. 11-ші минутта стандартты айып соққысын орындаған Қайсар ойыншысы Асхат Тағыберген допты айып алаңындағы Иван Графқа жеткізді. Ол өз кезегінде қараусыз қалған шабуылшы Елгуджа Лобжанидзеге пас шығарды. Ал қызылордалық шабуылшы допты қақпаға сылқ еткізді. Гол соғып желпініп алған қызылордалықтар допқа көбірек иелік етіп, жиі шабуылдады. Павлодарлықтар алыстан соққы бағыттаумен ғана шектелді. Матчтың негізгі уақыты аяқталуға 6 минут қалғанда павлодарлықтар 100%-дық гол соғатын мүмкіндікке ие болды. Екінші таймда алаңға шыққан Тимур Байжанов Руслан Мингазовке керемет пас беріп, қарсыластың айып алаңына шығарған. Бірақ түркмен ойыншысын Қайсар қорғаушысы шалып құлатып, төреші пенальти белгіледі. Өкінішке қарай Ертістің грузиялық форварды Леван Куталя қарсылас қақпашысы Марсель Ислам Құлыптан айласын асыра алмады. Осылайша ойын 1-0 есебімен аяқталып, қызылордалықтар жеңіске жетті. Алғашқы стандартты жағдайдан ақ гол жіберіп қойдық. Шамамен 25-ші минуттан бастап ойынды түзете бастадық. Пенальтиден гол соға алмағанымыз өкінішті, бірақ шабуылдаушы футбол ойнағанымыз қуантты. Ертіс келесі ойынды 14-ші наурыз күні өз алаңында Петропавлдың Қызылжарына қарсы өткізеді. Бірінші турдағы өзге де ойындардың нәтижесі мынадай. Астана Қызылжарға жауапсыз 4 гол соқты. Ордабасы Оқжетпес 1-0. Қайрат Алматыда Таразды әзір жеңді. Есеп 2-1. Тобыл Шахтер 3-1. Премьер лиганың жаңа командасы Каспий өз алаңында Жетісуға жол берді. Есеп 0-2. Есенбек Санатұлы, Ертіс ақпарат.